рұқсат береді. Айта кетейік, мәселен, әуе шармен 4 адам, мәселен, 4 адамнан құралған отбасы 1 сағат серуендеу үшін 150 мың теңге төлеу керек. Ал 15 минут серуендеймін десеңіз, үлкен адамдар 10 мың, балаларға 5 мың теңгеден төлеу керек болады. Тамаша саяхат алаңында біздің әріптесім Сайнұр Қалдыбайқызы жүр. Дәл қазір бізге сол жақтағы атмосфераны жеткізуге әзір екен. Айнұр, кезек өзіңізде. Таң жарық болсын. Рахмет, әріптестер, қайырлы таң, қымбатты көрермен. Алматыда күн жарқырап тұр, қыз-қызығыда енді басталғандай, себебі мынадай тамаша көріністерге куә болып тұрмыз. Айта кетейік, бұл Асқар тау ықшам ауданы демалыс мереке күндерін әдемі әсермен өткізгісі келген қала тұрғындары мен қонақтарын осы жерден табасыз. Ең ғажабы мұнда сіз бен бізді ұмытылмас эмоцияларға бөлейтін әуе шары да бар. Қазір міне өздеріңіз куә болғандай, шар үріліп, ауа толтырылып, дайын болды. Аздан соң бізде көкке көтеріліп, Алматыны биіктен тамашалау бақытына ие боламыз деген сенімдеміз. Ал қазір оған дейін Николай Мырзаны сөзге тартып көрсек, әлемнің көптеген елдерінде осындай әуе шарлармен серуендеу жолға қойылған еді. Біздің елге бұл үрдіс қашан келді? Біздің елге әуе шарлары осыдан 30 жыл бұрын келген. Алдымен Алматы қаласына әкелінген болатын. Қазір ауада халықтың спорты көптеген елдерде жоғары қарқынмен дамып келеді. Бізде сол көшке ілесеміз деген ойдамыз. Рахмет. Жалпы ауа райына қаншалықты бағынышты бұл шардың ұшуы қандай? Ауа райын таңдайсыздар? Ауа райы шардың ұшуына өте қатты әсер етеді. Желдің соғуы минутына 4 метр секундтан аспауы керек. Аспан ашық, бұлтсыз болуы шарт. Жауын жауған күндері ұшпаймыз. Рахмет. Ал әріптестер, мен енді аздап жүрексініп тұрмын. Сонда да тәуекел деу керек. Сөз тізгіні өздеріңізде, мен кеттім. Ал, микрофонда режиссер ма берейін?